Sen dondurra, can dondurra, Balqıçı bir canımdır. Bir әннің тарихы. Ықылас Олжайұлының Қазақстан тарихы порталындағы авторлық бағдарламасы. Армысыздар, тыңдарман қауым, менің бағдарламамның аты ол бір әннің тарихы. Біз бұйырса бұл бір әннің тарихы деген бағдарлама сиклді түрде жалғасады ғой деп ойлаймын. Бүгінгі қаузамақ тақырыбымыз ол әйгілі Ақан серінің құлагеріне қатысты болмақ. Бүгінгі тақырып құлагерді құлатқан кім? Біз осы тақырыпты қаузау арқылы біраз шындықтың бүгін бетін ашамыз ғой деп есептеймін. Енді мына тарих тек шындықпен ғана жазылады десек, біз онда қатты қателескен болар едік. Тарихта шын кейіпкермен қатар жалған кейіпкерлер де өмір сүре береді. Шындығы иледі, бірақ ешқашан сынбайды. Майдың су бетіне қалқып шыққаны секілді өтіріктің бетіне күндердің бір күндері қалқып шығады дейді әйгілі Сервантес. Рас, енді ол шындықтың аты шындық қой. Қазақтың өз сөзінде бар, өтіріктің құйрығы бірақ тұтам дейді. Аққа қара жоқ, қараға шара жоқ деп жатамыз. Тарихта Моцартты Селари, Пушкинді Дантес, Қозыны Қодар, Төлегенді Бекежан өлтірді деп жатамыз. Бірақ ең қызық жері мына қазіргі халық арасында Қоз көрпеш баян сұлу мен мына Қыз жібек жырына қатысты бірнеше нұсқа бар. Оның бірінде мысалы Төлеген өлетін болса, бірінде тірі қалады. Енді бірнесінде тағы версиясында нұсқасында жібек Төлегеннің інісі Сансызбайға дейді тұрмысқа шығады. Осылай жалғасып кете береді. Бірақ біздің мына кәсіби тарихшылар Төлегенді өлтірген Бекежан емес, Қарабалта деген қампезер адам деп қаншалықты дәлелдесе де осы пікір, осы оғым орнықпай қойды. Неліктен деп ойлайсыз? Себебі қаншама ғасырлар бойы біздің санамызда Төлегенді өлтірген Бекежан деген түсінік біте қайнасып әбден сіңісті болып кетті. Оны енді бірер күнде немесе бірер жылда өзгерту өте қиын. Біз енді қалай болсақ та шындықтың аты шындық, шындықты айтуға тиіспіз деп есептейміз. Сондықтан бұл ұғымды айта беруіміз керек қой деп ойлаймын. Дәл осы тақылеттес оқиғаның бірі Ақан серінің құлагеріне қатысты. Ақан серінің кісі қолына мерт болған арғымағы жайлы ең алғашқы жазылған дүние ол Ілияс Жансүгіровтің поэмасы екендігі белгілі ғой, бәріміз білеміз. Сондай бір ғажайып поэма. Бұл поэмада құлагер арасында кісі қолына мерт болып ақырласады, сонымен поэма аяқталады. Осы поэманың өткен жері олына Еремен тау төңірегі 350-ге жуық ат шабады Ілиястың айтуынша. Сонда Батыраштың Көктұйғын деген аты бірінші келеді. Осы тұсқа келгенде құлагердің қалай мерт болғандығын Нән жуан, мен кеуде намыс ері, суық қол Батыраштың жібергені. Жалт етті жайдың оты жүрегінен кек қайнап мұз құйылып жүре берді. Сап етті берден кедей, кебірінді, бер-бер балам, бер-бер шылбырынды. Жанасып құлагерге қалғанында сақ етіп айбалдасы құлан ұрды дейді. Осы өлең жұрт жадысын әбден жатталып қалған құлагерді, яғни айбалтамен өлтірді деген осы ұғым әбден біздің санамызға бекіп қалған болатын. Бірақ ең бір қызық жері Мағжан Жұмабаевтың Ақан сері деген очеркісін оқығанда бұл екеуі мүлде жер мен көктей. Яғни мына Ілияс Жансүгіров пен Мағжан Жұмабаевтың арасындағы деректің айырмашылығы жер мен көктей болады. Енді білесіз, мына мейлі сері десін, пері десін, ұнайды өмірімен Ақан маған деген Мағжан Ақан өміріне бек ынтызар болған, соған өте бір ғашық болған адам. Сондықтан ол осы Ақанның құлагеріне қатысты біршама дерек жинаған. Ол кезде Ақан серінің көзін көрген адамдар да тірі болған. Мысалы Мағжанның дерегінде құлагерді өлтірген Батыраш емес, Барақбайдың шабарманы Бөрібай деп нақты пышақ кесті үкім жасайды.
очерктегі деректерді Мағжан Ақан дүние салғаннан кейін әйгілі әншінің көзін көрген. Халық ішіндегі Баялы Мырзаұлы, Қазы Самратұлы, Қоқыш, Шыңғысұлы, Смағұл, Бозайұлы сияқты адамдардың аузынан жазып алған екен. Енді бір қызығы Ілиястың поэмасында тағы да айтайық, екеуінің арасында үлкен айырмашылық бар. Мысалы, Жансүгіровте құлагерді Ақан Ақан нағашынан алған болып айтылады. Ал Жұмабаевта Ақан сері құлагерді 100 сомға сатып алғандығын, яғни құлагер Қаракөл Чөкетай жылқысынан екендігін айтады. Енді ең негізгі мына оқиғаға тамыздық болған, оқиғаға себепкер болған нәрсе бұл мына Керей Сағынайдың астында емес. Бұл одан әріде жатыр бұның себебі. Бұнда Атбасарда, Атбасар мына топырағында Аққошқар Сайдал деген адам өткен, өте бай өткен, соған ас берілген ең бірінші. Соған ас беріледі. Бұл Керей Сағынайдың асынан бұрын болған ас, оған 300-ге жуық ат шабады. Бұл атты ат шапқан кезде мына Барақбайдың Кетебөркөк деген аты құлагермен құйрық түстесіп жақын келе жатады екеуі. Сонда мына Барақбай Бөрібай деген, бұл Мағжан айтып отыр, Бөрібай деген шабарманын жібереді. Ол кезде мына қазақта даяғашы деген ұғым болады. Ат жақындаған кезде атты былай көтермелеп, қасынан шауып бір көмектесіп отыратын адамдар болады. Соны қазақта даяғашы деп атайды. Бұл даяғашы шауып келеді, ол әрине Бөрібай деген адам шауып келеді де, керісінше ол құлагердің алдын кес-кестеп кедергі жасап, ана Кетебөркөкті оздырады. Енді сол кезде дүрбімен қарап отырған адам, өзі Ақан сері деген адам, өзі өте қызуқанды темпераментті адам ол сері. Жәңегі Бөрібайдың әлгі қылығына күйіп кетеді да, атпен шауып барады да, Бөрібайды қамшымен салып-салып жібереді. Әрине Бөрібай да жай адам емес. Жай адам емес, ол да рудың өте бір белді адам. Бөрібайдың ішінде кек кетеді ғой, кек. Кек кетеді, ыза болып кек кетеді да. Ол кек берішке айналады, ызаға айналады, бірақ енді соның жолын іздейді. Бұл енді қалай да осы құлагерді мерт етудің жолын іздейді ғой. Одан кейін жылдар өтеді, айлар ауысады деген секілді, біраз жылдардан кейін Керей Сағынайдың асы басталады. Сол кезде Бөрібайдың ішіндегі кек оянып, сол жерде сол жоспары жүзеге асып, құлагерді мерт етіп өлтіреді. Көрдіңіз бе? Енді сонда құлагерді өлтірген кім деген енді әрине сұрақ тұрып қойылады бәрімізге. Ол енді батыраш па деген заңды сауал туады. Осы сауалға байланысты көп деген ғалымдар, музыка танушы мамандар жауап іздеген екен. Мысалы, құлагер өліміне батырашты кінәлі санаған 2004 жылы Жұлдыз журналының бірінші санында Мұстай ғалымның құлагердің киесі деген мақала шыққан екен. Онда ол батырашты кінәлап жазады екен. Егемен Қазақстанға да Естай Мырзахметтің құлагердің құлауы аңызы қайсы, ақиқаты қандай деген материал жарылды. О да құлагерді құлатқан батыраш деген сыңайда дүние айтады. Орталық Қазақстанда белгілі музыка танушы, композитор мысалы әйгілі Илья Жақанов ағамыз Орталық Қазақстан газетіне берген сұхбатында құлагерді жазым еткен Барақбайдың жендет із басқан деген көзқарас білдіреді. Бірақ менің айтқым келіп отырғаны, құлагерге байланысты құлагерді өлтірген кім екендігін, құлагерді өлтіргендігін кім екендігін құлагердің әніндегі қайырмадағы тұрған шындықты, меймұндалап шындықты, тұрған шындықты бірде бір музыка танушы да әнші де көрмеген ғой. Сондықтан біз қазір осы сөзіміз дәйекті болу үшін әуелі құлагер әнін тыңдап алайық. Сосын кейін барып әңгімені әрі қарай жалғастырамыз. Қылаң болды жығылмасақ
қолға кер. Қайда деймін ай, бір бай ай, бір бай ай, қайда ай, еу, әрі ай, дай ау. Неке көрдіңіздер ме? Жаңағы осы әнді жақсылап тыңдаған болсаңыздар, қайырмасында жаңа әй бөріп ай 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 деп жатыр күйінішпен. Сондықтан менің бұл жердегі бір ауадан ақиқат тауып отырғам жоқпын. Шындықтың барлығы құлагер әнінің өзінде тұр екен. Сонда анау жаңа бөріп ай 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 деген жерде мысалы қарасаңыз, ғаным зарланып қиналып бір пұшайман болып сол әнді айтып тұр. Мен сол кезде осы әнді өзім әнші ретінде тыңдап жүрген кезде осы бөрібай деген қайырмадағы сөзге қатты күдіктенетінмін. Сол кезде ойлайтынмын, бұл бөрібай мүмкін атқа шапқан бала ма, жоғалды ат айдаған адам ба деп. Кейін бұның бәрін іздестіре келсек, ол атқа шапқан бөрібай де емес, ат айдаушы да емес, бұл кәдімгі шындығына келгенде құлагерді кім өлтіргенін құлагердің өзі айтып тұрған ғой, сол әнде қалған ғой міне дерек ретінде. Соны менің айтқым келіп отырған, бірде бір адам құлагердегі тұрған шындықты көрмей, анаға да жала жауып, мынаға да жала жапқандығын бүгін бір ақиқатты аршып алу керек болды. Сондықтан мына бұл қайыр айтайық, Ілияс Жансүгіровтің поэмасы арқылы біздің санамызға орнығып қалған ұғым болатын. Ең өкініштісі аяулы Ілиястың өзі сол құлагер секілді кісі қолынан мерт болды. Яғни 38 жыл репрессияда ол кісіде дүние салды. Сондықтан біз осы құлагер әні мінекей тыңдадық. Бұл әннің бүгінге дейін жаңа батыр ашып болып жетпей бөрі байлап жетуі тегінен тегін болмаса керек, бөрі байлап жетуі. Сондықтан құлагерді кім өлтіргенін құлагердің өзі айтып тұр. Енді бұдан кейін біз батыр аш есімін бұған телуді еш негізсіз деп есептейміз. Жазықсыз жанға таңылған қиянатты мен жаңа қауесеттің ақ пен қарасын ажыратып беру тарихтың алдында да тарихшылардың да музыка танушылардың да міндеті деп есептейміз. Сондықтан осыны тыңдарман қауым біле жүрсін деп біз бұл дүниені арнайы айтып отырмыз. Осымен сөз тәмәм.